Армардақтаған қадірменді спорт сүйер қауым, Проспортс ТВ өз жұмысын жалғастыруда, спорт әлеміндегі маңызды айтулы шаралар біздің назарымыздан тыс қалмайды. Бүгін біздің қонақта Асу Алмабаев, қазақтың оғланы, Алаш Брайттың ардасы. Ассаламу алейкум, Асу. Қалғалай, бәрі жақсы ма? Шүкір Аллаға, аман сен, бәрі жақсы. Жаттығу қалай болып жатыр? Қазіргі таңдағы жоспарларыңыз қалай болып жатыр? Сұхбатқа өзіңізді шақырып бір қуанып отырмыз. Рахмет шақырғандарыңызға. Жаттығу әдеттегідей ешқандай бір қатты өзгерістер енген жоқ. Сол күнделікті екі уақыттағы тренировка азанда кешке болып жатады. Енді ара-арасында өзгерістер болады. Егер де бір жаңағындай боецті бізге ұсынатын болса, сол боецке қарай дайындалған кезде кішігірім өзгерістер болуы мүмкін. Ал былай бәрі сол баяғыдай. Енді алда көптеген жаңа жоспарлар бар. Жақсы-жақсы ұйымдармен, жаңа әлемге белгілі ұйымдармен жаңағыны бірлесіп жұмыс істейміз деген ойдамыз. Young Eagles деген ұйымның өткізген шарасы барысында, осы сәуірдің 18-інде сен Шамиль Ахмаев деген жігітті ұттың. Бұл жекпе-жек назардан тыс қалғандай көпшіліктің, біраз адамдар білмейді сол туралы. Жалпы қалай өтті жекпе-жек? Білуімше, қарсыласыңыз кішкене лимиттен асқан сияқты салмақ өлшеу барысында. Осы өзіне кедергі немесе сізге кедергі болған жоқ па? Енді назардан тыс қалды деп айту кішкене білмеймін, дұрыс емес шығар. Өйткені MMA-ге қатысты, MMA сферасында осы жүрген барлық майталман кісілердің болсын, азаматтар болсын, жанкүйерлер болсын, барлығы жаңағыдай көріп, өз ойларын айтып, құттықтауларын айтып, жаңа өзіміздің тренерлер көріп, қателіктерді айтып, енді ондай бір қатты тыс қалды. Өйткені бұл Young Eagles деген ACB сияқты үлкен жаңағыдай нақты жаңа өзінің бір көрермендері бар не емес, бұл жерде кішкен бір сат төмен болғаннан кейін сол неге лайықты, жақсы не өтті деп ойлаймын. Ал енді алдағы жаңа Шамиль Ахмаевты айта кететін болсақ, Шамиль Ахмаев жаңа өз салмағы негізі 70-тен жоғары салмақтан, 75 пе 73 пе нақты білмедім, сол салмақтардан төмен қарай 57-ге қуған секілді өзінің аузынан солай естідім. Содан кейін ең соңғы салмақ қуалау рәсіміне келген кезде өте қатты қиналды жаңағындай. Осылай қайта-қайта келіп мен тренеріме, өзіме келіп келісе салайық, шыға берейік деген сияқты. Енді ол контрактта ешкім оны сүйреп апарып қол қойдырған жоқ, ол өз осыған білді қай жаққа бара жатқан. Сондықтан солай, ол соның өзінде соңғы 57-те 200 граммға дейін қуған жоқ, 57-те 400 болды, мен соған келісе салдым. Соған қусаң бола берсін деп, соның өзінде жаңағы сары қағаз беріліп, ол салмақты көп қуғаны оның өзіне кері әсер етті деп ойлаймын. Өйткені уже екінші үшінші раундтарда жаңағы өз денесіндегі күш қуаты өзіне қарай қарсы жұмыс істеді. Қазір сен Алаш Брайттасың. Алаш Брайттың ішіндегі жұмыс туралы айтып берсең, қазір қандай жұмыстар атқарылып жатыр, мақсаты қандай? Қазақтың батырларын оларда сүйреп жетелеп келеді, өзің сияқты мықты саңлақтарды шығарып жатыр. Өткенде бір сұхбатта Данияр Қасқарау бағамыз айтқан, бұйыртса өзіміздің жеке мектебімізді ашамыз деп, MMA мектебіміз болады деп. Осы жұмыс қалай жүріп жатыр? Енді қазір осы келесі, осы оразаға дейінгі айда қанша бір үш жекпе-жек өткізілді. Алматы аренада GFC-мен біріктірістіріп, одан кейін Шымкентте өткізілді, одан кейін Royal Plaza-да. Бұның бәрі жаңағындай жұмыстың істеліп жатқанын байқатады. Осыдан кейін мысалы 28 июльде тағы да жаңағындай Рудзубоев пен пойызға тағы бір майталман сол белбеуге таласатын болады. Осылардың бәріне қарап отырсақ, Алаш Брайт бір орында тоқтап қалған жоқ. Алдыға қарай жұмыс ілгері келе жатыр, жұмыс істелініп жатыр деген ойда. Ал жеке мектеп ашылады деген, оған енді үлкен қаражат, үлкен жаңағындай бір нелер керек болатын шығар. Өйткені оған мен сұрастырып бүйтіп бас қатырып неғыған емеспін. Өйткені ол президенттің өзінің жаңа қарамағасындағы үлкен кісілермен шешілетін тірлік болғаннан кейін. Әрине ашылып жатса жақсы болар еді бәрімізге. Жаңағы мысалы осы Алматы тұрғындарына да
бәрі басқа қаладағы жігіттерге де бір жерде жасап, өңке мықтылармен жасасаң, тезірек өсесің ғой. Жаңа білмегенді үйретіп, білгенді үйреніп деген, білгенді үйретіп, білмегенді үйреніп, сондай көп деген жақсы нәтижелер көрсетуге жас буындарға мүмкіндік жақсы пайда болар еді. Кәсіпқой бокста боксшылар өз бабынан шығып қалмау үшін жаңа күш-жігері тасып тұрған кезде жылына кем дегенде 3-4 жекпе-жек өткізуге тырысады. Мысалы, Геннадий Головкиннің өзіне қарасақ, кемінде 2 жекпе-жек мақта, немесе әлсіз қарсыластармен кішкене 3-4 жекпе-жек өткізіп жібере алады да ол жылына. Сондай ара қашықтықты сақтап тұру MMA-де де маңызды ма? Мысалы, сен үшін мысалы өткен жекпе-жегің 18 сәуірде өтті, одан бері неге 3-4 ай өтіп бара жатыр? Енді бұйыртса шілде айында бір жекпе-жек өткізу. 2 ай өтті. Иә, 2 ай өтті. Шілдеде жекпе-жек өткізгім келеді деп отырсың. Осындай жоспар бар ма? Жылына кемінде 3 жекпе-жек өткізу керек деп, әйтпесе әлсіреп қалам деген сияқты. Енді уақытқа шыққан жаңағындай көрсеткен өнеріңе байланысты болады. Мысалы, шығасың, жақсы жаңағы өнер көрсетесің, ол жерде мысалы сен травма алуың мүмкін. Бұл жерде MMA болғаннан кейін қол, аяқ барлық жер қамтылғаннан кейін ол жерде алған жарақатыңа байланысты, жаңағы берген организацияның контрактіне байланысты орада көп нәрсе қарастырылады. Мысалы, ол жерде қаражат жағдайынан сондай жағдайлар болса, соған егер керек болса, бірден шыға бересің мысалы. Мысалы, мен сәуірде шықтым, енді шілдеде шықсам деген ойым бар. Мысалы, алдыңғы жекпе-жекте мен көп ондай қатты жарақат алмадым. Енді алдым, бірақ азғантай, бір азынаулақ болды. Енді алланың қалауымен, Аллаға шүкір. Одан кейінгі жекпе-жекке мен уже күнделікті тренировкамен формадан шыққан жоқпын. Өзім ойымша енді алдағы жекпе-жекке уже арасына 2-3 ай, 3 ай қойып, бір жылда жаңағындай аз дегенде 3 бой, көп дегенде 4-5, 4-5 осылай өткізіп отқан дұрыс. Өйткені солай жаңағы тезірек өсесің, тезірек жаңағындай жақсы нәтижеге жетуге болады. Ал егер де арасында жаңағындай көп тұрып қалатын болсаң, өйткені қазір MMA-дың өзі қарқынды өсіп отыр ғой. Еш нәрсе бір орында тұрмайды. Жылжып, ілгері ешкімнен қалып кетпеу керек. Түсінікті. Жаңа ақша демекші, кейбір ата-аналар, мысалы, бала өсіп келе жатыр, өзін жақсы көрсетіп келе жатыр MMA-де, сол кезде ата-анасы тәйттеуі мүмкін. Ей, балам, сен төбелесіп жүре бересің бе? Бұдан ақша тауып, ертең бала-шағаңды қайтып асырайсың деген сияқты. Сұрақ, MMA-дан өмірге жеткілікті болатындай ақша табуға бола ма? Өзіңді мысалға келтірсек. Енді ондай бір қазір бір сұмдық, бір жақсы көлемде қаражат таптым деп ештеңе айта алмаймын. Әлі басында келеатыр, тәй-тәй басып. Енді болашақта мақсаттар бар, жоспарлар бар. Соған қарай енді жұмыс істесек, жақсы нәтиже көрсетіп атсақ, бәрі жақсы болады деген ойдамыз. Енді кез келген ана, кез келген отбасындағы жаңағыдай, мысалы ана ғой ең басты уайымдайтын, ешқашан баласын бұндай затқа қимайды. Өйткені бұл жерде өте қатты жаңағындай ударлар, жаңағындай нелер болып жатады, зақымдар болып жатады. Әрине ол туралы айтудың өзі, ешқандай отбасында ондай ана деген зат баласын ондай затқа қимайды. Енді бірақ біз еркек болса, халықтың азаматы болғаннан кейін біздің артымызда қанша ата бабаларымыз, қанша батырларымыз ел қорғап, жер қорғап, мысалы бір үйде айтты екен деп үйде отыра беру де дұрыс емес ғой. Сен жақсы көресің осы нені, осы мақсатты, осы мамандықты сен жақсы көресің, сен соны жақсы орындай аласың, соған сенің жаңағы ынта талпынысың бар, неге оны орындамасқа деген сияқты ғой. Егер енді орада барлық зат қамтылады, енді бәрі бірден айту қиын сияқты. Мысалы, рейтингтегі спортшылар тиісінше көп алады, әзірше енді көтеріліп келе жатқандар азырақ алады дейсің ғой. Иә, азырақ алады. Ал топ спортшылар мысалы қаншаға дейін жетеді деп естіп жатасың мысалы? Саған ол түсініктірек қой. Мысалы, біз сияқты қарапайым адамдарға түсініксіз қанша алып жатқаны мысалы бір мақсат қояды олар, топқа жетіп осынша ақша табам деген сияқты мақсат қоятын да спортшылар бар мысалы. Естуімше ең мықты табыс алатындар кімдер қазіргі таңда? ACB. Қазіргі таңда ACB мысалы әлем бойынша 3-ші орында тұр деді ғой. Ол жерде мысалы барлық берілген ақшалар жазылып қояды. Енді барлығы жазылмаса да бонустар жасалады в основном. Егер бір бойда жақсы өнер көрсетіп, ACB-де ең жақсы бір бой вечера деген зат жасайтын болсаң, 10 000 доллар мысалы бой вечера.
мысалы ертерек бітіріп атсаң тағы бонус. Ол сенің алатын контрактіден бөлек жаңағындай қаражатың болып саналады. Мысалы одан кейін UFC алатын болса, әлемдегі ең үлкен жаңа алдағы келе жатқан ұйымдардың бір, ол жерде мүлде басқа жаңағындай шарттар, мүлде басқа жаңағындай ақшалар, қаражаттар жүргізіп атады. Оның бәрі олар бірден неге салып қояды сайтқа, кімнің қанша алған. Олар мысалы шоу вечера, шоу тайм жасаған, мысалы Магомед Шарипов деген сияқты Ресейдің мықты спортшылары шығып отыр. Бір түнде мысалы 200-150 мың долларға дейін көтеріп жақсы жаңағындай алып кетіп отыр. Қарап тұрсаң, олар да өзіміз сияқты адам, олар да өзіміз сияқты спорттан бастаған қарапайым жігіт болған бәрі. Ең бастысы еңбек, алдаға қарай тоқтамау. Біреу бір нәрсе айтты екен деп артқа қалып кетпеу, өйткені сенің жасап жатқан тірлігіңді ешкім жасап жатқан жоқ. Өйткені өз еңбегіңді өзің енді алланың қалауымен ақтап шығуға тырысу керек. Өткенде Арман Әшімов бізге сұхбат берген кезде UFC туралы сұраған, қазақ жігіттері қашан шығады UFC-ге деп. Сол кезде ол айтты, қазақ жігіттері өсіп келе жатыр, бұйыртса UFC-дің есігін теуіп ашып, сол жерге талпамен кіреміз деген. Сенің пікірің қандай? Енді білмеймін, мен де қашан кіреміз деп нақты уақыт айту қиын ғой. Мысалы мен осыдан 2 жыл бұрын ACB-де мысалы төбелесем или Fight Night-та төбелесем деп мүлдем ойламағанмын. Әшейін мен де кәдімгі спортпен әйтеуір күнделікті еңбек етіп бетіліске шығып өнер көрсетіп жүрмін. Алаш Брайттың өзіне шығамын деген ой болмаған басында, ең басында. Алаш Брайтқа шыққан кезде қуанып бір Алаш Брайттың жарыстарына шықтым. Сөйтіп шыға келе уже аналар басқа, одан жоғары қызық болды. Оған шықтық, оған бір мезетте болатын жағдай ғой оның бәрі. Ол жерде бір сөзбен өзің нақты айта алмайсың, өйткені менеджер керек, мысалы жақсы алдыға қарай қимылдау үшін нақты матчмейкер керек, сенімен жұмыс істейтін ұйымың жақсы болу керек. Соның бәрі сол алдағы жоспарларға өте жаңағындай қатысты. Мысалы бізде UFC-ге Арман Оспановтың шығуға мүмкіндігі болды, ол фусовқа жазды. Енді алдында жағдайлар болды ғой, бір өзіміздің арамыздан біреулер шығып Арман Оспанов неғып жіберді дегендей. Сол сияқты. Енді нақты айта алмаймын, қашан UFC-ге кім бірінші болып барады деп. Ол кез келген уақытта болуы мүмкін. Мысалы бейбіт Назаров ең алғашқы неде заметікте тұрған деп айтса да болады. Арман Оспанов мысалы ертең Қайрат Ахметовте неден жаңағы One UFC-ден контракт соңғы бойын өткізеді. Енді кез келген боец шығуы мүмкін. Мысалы кеше Шах Марал мен кімнің өзі, Замзагүлдің өзіне бір аяқ астынан жаңағы ұсыныс келіп түсті Ultimate Fighters-ке шығуға. Визамен дұрыс болмай шыға алмай қалды. Енді сондықтан жақын уже соның барлығы уже бір кішкене-кішкене қалғанның белгілері ғой. One UFC-ді менсінесің ба? Жалпы жақсы ұйым деп санайсың ба, және барар ма едің ұсынса? Ұсынса барам деп айта алмаймын, өйткені мысалы қарапайым көзбен ешқандай бір қатты ойланбай ақ Қайрат Ахметовке мысалы қарайтын болса, ол кісіні қалай мысалы бір рет поезда жа белбеу бұдытып алып, одан кейін 2 жыл аралықта оған ешқандай жекпе жек бермеді. Ол 2 жыл аралық деген өте ұзақ уақыт. Одан кейін бірден белбеу қорғауға қайта Марайсты бере салды. Марайс оған дейін 2-3 бой жасап алған, уже ол уже кәдімгі формада уже 1-2 бой жасап алғаннан кейін уже бір тонусте жүрген жігіт та. Одан кейін солай уже бір баланы құртып алғандай болды да, пик кезінде шығармай сәл уже бәрі бір тынышталған кезде, жел тынышталған кезде қайттан бір бере салғандай болды да. Сондықтан ол жерге бір барам деп, барғым келеді деп айта алмаймын, өйткені ол жерде қиын да. Андай контрактілері де қиын болатын, жаңа жарыстары да арасы ұзақ. Енді бірақ менсінбеушілік деген жоқ, өте үлкен организация, мықты организация. Кез келген организация жақсы, егер ол жақсы жұмыс істей алса. Жұмыс істеуіне күмән бар сияқты, кішкене оған сен дұрыс істемейді. Олар ана адамның несіне қарайды, халқына. Мысалы Қайрат Ахметов қазақ болғаннан кейін оның жаңағы осы Азиядан көрермендеріне несіне осын продвигать етсек, мына боецті жақсы біз табыс таба аламыз ба деген сияқты. Сондай енді ол жер, оны ол политика болып кетеді, оған басқа тұрмай ақ қою керек. Ең бастысы еңбек етіп өнер көрсетсең болды.
Қазақстанда немесе Алматыда жақын уақытта бір мықты жекпе-жектер кеші өте ме? Ол туралы енді білмедім оны. Зонғылақтан естіп. Енді бір рет өтіп шықты ғой, Fight Nights-та өтті, One FC-де өтті. Енді Эмадин өткен жоқ, GFC кішігірім турнирлердің бәрі өтіп шығып жатыр, жақсы-жақсы. Егер өтіп жатса, оған таңғалатын ештеңе жоқ, алдын ала естіп, барып көруге тырысамыз, или өзіміз қатысып отырсақ қатысамыз. Асу, рахмет бүгін сұхбатқа келіп, емен жарқын сөйлескенге бұйыртса, ACB ұйымымен мықты келісімшартқа отырып, қазақтың туын желбірете бер.